сәлеметсіз бе? Шешім бар хабары тыңдап тұрмын. Армағайын, Алматы арнасында шешім бар бағдарламасы. Біздің көз жұмып қарай алмайтын, тысқары қала алмайтын, немқұрайлы бола алмайтын бір тақырыбымыз бар. Ол бала тағдыры. Оны шешу тым қиын, себебі бұл ретте біз баланың көзіне тік қарағандай күй кешеміз. Сұраулы жасқа, шылаулы сол көздерден баланың ғана емес, қоғамның, мемлекеттің, бәріміздің тағдырымызды көреміз. Біз болашақтың көзіне қараймыз, ол бізге қарайды. Анасы бас тартқан бес бала, адасқан құстар секілді ендігі күндеріне алаңдайды. Сюжетті көріп алайықшы. Сағат 8-лердің шамасы маған звонок кетті. Балаларды апарып тастаймын әзір. Алдынан шығып күтіп алып. Сөйтіп алдынан шықтым. Не болды десем, мен баға алмаймын бала шағаны. Өзің бақты, өзің қой. Мен жаңа басқа күйеуге шықтым уже, сонымен тұрып жатырмын. Мен бала шағаны өзің бағасың, болды, мен бақпаймын, сонымен кетемін, болды. Қыз берем өзімде жарайды. Бұл отбасының іргесі қалай сөгілді, одан кейін ерлі зайыптылардың тағдыры қалай өрбіді, ол жайлы кейіпкердің өз аузынан естігеніміз дұрыс болар. Тимур, келіңіз. Ассалаумағалейкум аға, қалай қалыңыз? Келіңіз, Тимур аға. Тимур аға, әйеліңізбен алғаш қалай танысып едіңіздер? Енді біз мына сюжеттен біраз мәлімет алдық, бірақ енді өзіңіз соған бір дұрыстап тоқталып өтсеңіз. Әйеліммен 2006 таныстым. Сөйтіп үйлендік екеуміз, қосылдық. Сөйтіп балалы болдық. Біз қанша жыл бірге тұрдыңыздар? 13 жыл тұрдық бірге. 13 жыл. Енді отбасыңыздың осылай екіге бөлінетінін білген жоқсыз ғой енді? Білген жоқпын. Иә. Ол қандай адам еді негіз келіншегіңіз жалпы? Жақсы, жақсы еді баста. 13 жыл жасадық. Балаларды күнде мектепке жіберетін, оңдырады. Демек жақсы қарайтын иә балаларға? Шайдай болды, бұзылып етіп кеткеніне балаларға қарамайды. Ол кезде сіз қайда жұмыс істедіңіз? Мен базарда істедім. Базарда? Базарда істедім, иә. Отбасын солай асырадыңыз? Иә, иә. Жетуші ме еді табысыңыз? Жетеді, айына 150-160 табам ғой бір айда. Ол кезде әйеліңіз жұмыс істеді ма? Үйде отырды. Үйде отырды. Балашаға қарап. Өзім жұмыс істеп. Енді мына жұбайыңыздың кетіп қалуына мына әлеуметтік себептер бар ма? Былай ішімдік ішу ішмедіңіз? Жоқ әлде қол көтеру ішмедіңіз? Қол көтеру деген жоқ. Қол көтермейтінсіз. Балаларын пособиясын алады. Бәрі жетеді ақшасы. Енді бөлек тұрып жатқандарыңызға қанша болды? 3 ай болып қалды. 3 ай болды. Оның бұзыла бастағанын жаңа сюжеттен көрдік енді. Соны кеңірек тоқталсаңыз, қалай байқадыңыз алғаш? Алғаш мен үйге кіргізбей қойды. Үйге кіргізбей қойды. Екі айдай кіргізбеді үйге. Сөйтіп мен квартирада жатып жүрдім. Не себеп? Не себеп сұрадыңыз ба? Сұрасам айтпайды. Просто телефонмен сөйлеседі секретный. Сөйтіп кешке кетіп қалады, таңертең келеді екен. Балаларды тастап. Сөйтіп. Сонда балаларды үйге тастап, кешкісін кетіп қалады бір жаққа, таңертеңгісін келеді. Қонып келеді. Балалар өздері. Өздері қалып қояды екен. Жаңа пәтерде. Үлкен балам қарайды екен. 5-ші класс балам бар. 5-ші сыныпта оқитын үлкен балаңыз қарайды. Сіз оның түнде тастап кетіп қалып жүргенін білген жоқсыз. Кейіннен байқадым жаңа. Кейіннен байқадыңыз. Ақша әкеп беріп тұрамын балаларыма, бала шағам. Иә. Сөйтіп ұрыс керіс кикілжін жоқ, ондай болған жоқ. Ондай болмайды. Бәрі жақсы болатын. Құрдастар бар, соларға қосылып кетті де, сөйтіп содан кейін 3 айдан кейін бұзылып кетті. Ол құрбы құрдастар не істейтін? Осы Алматыда тұрады. Отырыспаққа неге барып етіп тұратын еді жаңа. Туған күніне барып. Құрбы құрдастардың туған күніне барып. Содан кейін 3 айдай болды. Бұзыла баста. Енді әйеліңіз балалардан түбегейлі бас тартам деп отыр ма сонда? Бас тартып отыр. Бес балаңыз бар, иә? Бес бала бар, бір қызым, төрт ұлым бар. Төрт ұл, бір қыз. Бұл ең кенжеңіз ғой?
үшке шықты. Балаларыңыз енді анасы туралы не дейді балаларыңыз? Анамыз, анасы туралы анама бармайым дейді. Бармайым? Үлкен балам бармайым дейді. Бәрі, әшке қызыма дейін бармайым дейді. Жылайып барасың дейді. Ол жаңа өгей әкесі ұра деген. Иә, жаңа бір сөзіңізді айтып қалдыңыз ғой, әйелім басқа күйеуге шықты деп. Иә, иә. Сонда 3 ай балалар өгей әкесімен бірге тұрған. Жоқ, бір ай тұрды. Бір ай, бір ай тұрды. 2 ай уже мына жүргенде қатынасып тұрған. Кейін сіз білмегенсіз. Иә, мен білмедім. Сонда оны үйіне кіргізіп алған. Иә, үйге кіргізіп алған. Балаларға не деп айтқан? Інім деп айтқан. Інім қыдырып келді үйге деп. Балаларға. Інім қыдырып келген, інім деп айтқан екен. Бұл жерде барлығымыздың талқылап отырған мәселеміз бірінші кезекте балалардың тағдыры. Бұл нәрсеге біз ат үсті бей-жай қарамауымыз керек. Тек ересектердің айтқан емес, балалардың да пікірі біз үшін маңызды. Сюжет көріп алайықшы. Сосын сол күннен басып бізді жұмыстан келген сайын тамақ бөлмей ұратын. Сосын мама оның арасын түспейтін, бізді күнде ұратын. Сол маманың қасындағы аға, ана Жанболат деген інімді далаға қуып жіберетін. Бір күн қуып жіберген бір түн. Сосын соны далаға лақтырып қуып жіберген. Кішкентай қарындасым мойнынан ұстап тұрған қылғын тұрып. Сол үйге барған кезде сол мама мен сол ағадан қиыншылық көп көрдік. Сосын папа бізге звондап тұрған кезде сөйлестірмейтін. Бұрын жақсы қарайтын, сабаққа жіберетін, киімдерімізге тік басып беретін. Күнде магазиннен зат алып беретін. Сосын осы жылдан бастап өзгерді. Сосын маған металын өткізіп ақша тапқыз қояды. Сол ақшаны жинаған кезде 5 теңгеде болған кезде. Сол ақшаны тартып алған. Мен оны жинап жүргем. Шай бермей, сразу металынға бар ақша тауып келдіп, айтатын. Бізді бір комнатаға қамап қояды. Екі мәз болып тамақ ішіп, күліп отырады. Ана қарындасым күнде кешке жылайды папамызды. Сосын папаны сағындым. Сосын айттым, папаға барам дедім. Сосын кетемін деп, бәріміз кетіп қалдық. Мама әкеп сат таксимен. Сосын папа күтіп алды. Папаң қалай қарайды? Жақсы қарайды. Күнде тамақ пісіріп береді. Киімдерімізге түк басып береді. Кірлерімізді жуып береді. Ішпейді вообще. Үйлерімді қарындасымда мен сияқты ойлайды. Мамаға барғысы келмейді бәрі. Андасында қарындасым маман кейіз іздеп жылайды болып, басқа інілерім іздемейді ешқайсы. Сұмдық екен. Бізге де бұл нәрселерді есту әрине оңай болған жоқ, бірақ егер бұл нәрселер шындық болса, одан аттап кете алмаймыз. Балаларды студияға әдейі алып келмедік, адамгершілікке салдық. Не дегенмен сыныптастары бар. Сондықтан да беттерін көрсетпесек те пікірлерін беруді ұйғарған болатынбыз. Балалар енді періште ғой, өтірік айтпайды ғой. Не, бар болған затты, жайтты айтып отыр. Тимур аға, сіз мына балаларды ұрғанын қашан білдіңіз? Баламын естім, үлкен баламын. Иә. Келген уақытта естім, әкеп тұрады, сол уақытта естім. Балаларыңызбен, демек, телефонмен сөйлесіп тұрасыз, е? Телефонмен сөйлестірмейді, ұшып тұрсайды телефон, әйел. А, сөйлестірмейді. Сөйлестірмейді, хабарластырмайды оны. Кейін естідіңіз ғой балаңыздан. Енді бұны естігеннен кейін анасымен сөйлестіңіз бе? Анасымен бір мәрте сөйлескем. Не дейді, мойындап тұр ма? Е, балалардан бас тартып тұр ғой. Жоқ, жаңа ұрғандарын айтып отыр. Ұрғандарын ол мойындамайды. Мойындамайды. Е, мойындамайды. Тек баламайды тұр. Енді балалар сізбен қалам деп отыр ғой. Қалам деп отыр бәрі дейді, қызым бәрі.
Біз балаларға әкесі қалай қарап отырғанын өз көзімізбен көру үшін оның қазіргі тұрып жатқан үйіне бардық. Және көршілермен де сөйлескен едік. Сол туралы сюжет көріп алсақ. Мен осы 12 қожалық тұратын, семья тұратын апшиете адамын. Өзім осында тұрамын. Әрі осы үйдің комендантымын. Мен күніге 2-3 рет үйіне кіріп, себеп мына майда балалар бар. Мына қайырқұмның адамдары да маған айтып кетті. Апа, сіз қарап тұрыңыз, жас үлкенсіз, әсіресе мына майда балаларға деп. Сол себепті мен күніге 2-3 кіремін. Әр кіргенде балалары таза, бір кіргенде сабағын дайындап отырған болады, бір кіргенде әкесі сол балаларына түскі асын, кешкі асын береді. Сол беріп дайындап жатқандарын да көремін. Бірақ әкесі өте бір сезімтал адамға ұқсайды, ондай жаманада жаман қылық шықпайды деп ойлаймын. Арамызда Қазақстан Республикасы прокуратурасының құрметті қызметкері Мәрзия Сейітқазықызы келіп отыр. Мәрзия апай, қош келдіңіз. Мәрзия апай, енді оқиғамен танысып отырсыз ғой. Мынау заң бойынша балалар кіммен тұратынын өздері таңдай ала ма? Бала таңдай алады. Жасы қаншаға жеткенде? 10-нан асқан. 10-нан асқан бала таңдай алады. Енді есейген бала ғой, қазір жаңағы баланы тыңдап отырмыз. Енді бұл жерде балалардың сол 10-нан асқан бала өзі айта алады, оған нет көп болады. Сонымен қалған балаларда сөйлейтін балалардың да несін пікірі білуге болады. Болады. Осы балалардың мынау айтып отырған сөздері, жаңағы ұрды деген, тексеріс жұмыстарын жүргізуге негіз бола ала ма? Тексеріс жүргізуге болады, бірақ өтіп кетті ғой. Балалардың андай дене жарақаты ана мынау жоқ қой. Түсірмегеннен кейін құжатқа әкесі үйретіп қойды деп айтуы да мүмкін бұл жерде. Бірақ енді жаңағы баламның, енді біз енді көп жыл жұмыс істеген соң кішкене психологтар сияқтымыз ғой енді. Иә. Баланың енді өтірік айтпай тұрғанын біліп тұрмын мен. Оның кейін бала анадан бас тарта бермейді ғой. Ешқашан, иә, көбінесе. Иә. Даже көбінесе балалар анасын жақтап жүреді. Жалпы мен өзім мына өмірден көрген тәжірибеме қарағанда балалар кіммен жақсы тұрады, сонымен тұрған дұрыс. Бірақ ол үшін жағдай жасалынған ба десек, жаңа былай керемет болмаса да әйтеуір тұрып жатқан жері бар екен. Әкесі қарап жатыр екен. Енді мен өз басым ана ретінде балаларды қазір жаңа дұрыс айттың, көптерсен көрсете бермейді балалардың мына жан күйзелісіне ары қарай жара сала беруге болмайды. Балалар қазір әкесінің жанында тұрған дұрыс болады. Енді Тимур ағамыздан сұрайықшы. Тимур аға, енді балалар ғой сізбен қаламыз деп отыр. Енді сіз неден қорқып отырсыз? Біздің түсінгенімізше сізді алаңдатып отырған бір мәселе бар, иә? Айтыңызшы соны анықтап. Документ бойынша қорқып отырмын. Құжат. Құжат. Иә, мына балаларға атын өткізіп алуым керек қой. Фамилияма. Құжатыңыз жоқ. Құжатым негізі Ұзынағашта болған. Ұзынағашта пропискаға отырған 94-те. 94-те Ұзынағашқа пропискаға отырғансыз. Оны алмай ағамды, Астанаға кеткен ол гражданство берілуге. 94-ші жылы қай жақтан келдіңіз? Барлығын анықтап айтып беріңізші. 94-ті Қарақалпақстаннан келдім. Қарақалпақстаннан келдіңіз. Қызыл паспортпен келдім. Қызыл паспортпен. Россиян паспорт бұрынғы. Сонымен келдім, сөйтіп отырдым пропискаға. Сөйтіп гражданство документ тапсырдым 94-те. Ол кетті, Астанаға жіберді, одан кейін мен бара алмай қалдым. Ауылда жаңа кемпір шалым қайтыс болып кетті, соған барып қайттым. Иә. Содан келгеннен кейін қолымдағы паспорт жойтып алдым да, қызыл паспортты. Иә. Сосын бара алмай қалдым. Ал анықтама бермеді ма қолыңызға жаңағы азаматтыққа құжат тапсырғанда? Скрак берген, скракты жазып. Сол анықтама, ол қайда? Сол жаңа паспорттың арасында салып қойдым ғой. Қызыл паспортым. Жаңағы паспортыңызбен бірге жоғалды. Екеуі қосылып кетіп қалды. Сонда енді қанша жыл болды құжатсыз жүргеніңізге? 25 жылдай болып қалды. 25 жыл болды. Өзіңіз енді әрекет жасап көрдіңіз ба жасатуға? Мен барайын десем ұрсама деп, бағырама деп, сосын бара алмай қалдым да. Барайын десем ұрсама деп қорқамын дейді. Демек сіз азаматтық некеде тұрдыңыз ба сонда әйеліңізбен? Мына әйелімен бе? Иә. Жоқ, тұрған жоқ. Некеде жоқсыз. Жоқ, азаматтық неке деген жаңағы ресми неке емес, неке жоқ деген сөз ғой, жай бірге тұрғансыздар. Иә, бірге тұрдық. Балалар құжат бойынша кімнің атында? Әйелімнің атында, бірақ оштуасы менің атында. Әкесі деп сіз жазылғансыз, бірақ шешесінің атында. Шешесінің атында. Студиямызға қонақ болып заңгер Нұрбол Батырбай
бауырымыз келіп отыр. Нұреке, қош келдіңіз. Осы жағдайға байланысты сұрақтарыңыз болса. Әйеліңіздің азаматтығы қай елдікі? Қасиелен тұрады, правильно. Біздің заңда да Біріккен ұлттар ұйымының бала құқығы жөніндегі конвенциясында да басқа да ұйымдардың, халықаралық ұйымдардың конвенцияларына сәйкес, ұйғарымдарына сәйкес. Біз сол халықаралық балалардың құқығы жөніндегі конвенцияларды өзімізге қабылдаған мемлекетпіз. Және біздің заң бойынша да Конституцияның 27-ші бабында әке, ана, бала мемлекеттің қорғауында болады. Енді сіздің азаматтығыңыз әлі шешілмей тұр ғой. Бірақ заңдарда өзгеше көзделмесе дейді, шетел азаматтары, азаматтығы жоқ адамдар, азаматтар Қазақстан Республикасының азаматтарымен бірдей құқықтарға, міндеттерге ие болады. Сондықтан сіз қазір балаларды өзіңіздің атыңызға жаздыртып алуға кедергі жоқ заң бойынша. Бірақ сіз өзіңіздің жаңа жеке басыңызды анықтайтын құжатты рәсімдеп алуыңыз керек. Бірақ қазір, дәл қазір сіз Өзбекстан Республикасының азаматтығында барсыз ба, жоқсыз ба, бірінші соны анықтап алу керек. Ол үшін сіз елшілікке барасыз. Сол туралы анықтама жіберіп қойыпты біздің журналистер. Жауабын күтіп отыр екен. Жауабын алғаннан кейін, егер Өзбекстанның азаматы болатын болсаңыз, елшіліктен сізге Өзбекстанға барып құжатыңызды жасатып келуге бір айлық уақытша паспорт береді. Соны аласыз, Қарақалпақстанға барып құжатыңызды жасап келесіз де. Енді сол құжат жасап болғаннан кейін, жаңағы айтылған нәрсенің бәрін қарап отырмын. Анасы балаларын тастап кеткендігі, жаңа балалардың сөзіндегі басқа танымайтын, балаларға қатысы жоқ адамды алып келіп, одан зәбір көрсетуі. Бұл аналық құқықтан айыруға негіз болып табылады. Сіз жұбайыңызды аналық құқықтан айыру үшін сотқа талаппен жүгіне алуға құқығыңыз бар. Жүре берсін. Өзіңіз тұрғылықты тұрып жатқан жердің аудандық сотына емес, кәмел жасқа толмағандар жөніндегі мамандандырылған сотқа, Қарасай ауданында, Қаскелеңде бар, сол жерге талап арызбен жүгіне аласыз. Ол кісі енді сотқа келіп... Нұреке, егер аналық құқығынан айыратын болсақ анасын, балалар үйіне өтіп кетпей ме? Жоқ, себебі әкесі бар ғой. Әкесі бар, тұрғылықты жері бар, бірақ ол кезде енді құжатын жасап алып, тіркеуге тұрып, Қазақстан Республикасының азаматы ретінде. Ертең оның бәрін сот қарайды. Және сіз бұл жерде аналық құқықтан айыру, әкел құқықтан айыру ол мақсат емес. Нұреке, енді мынау сіздің жобаңыз бойынша құжат жасауға қанша уақыт кетеді? Бұл 6 айдан 1 жылға дейін созылуы мүмкін. Себебі басқа мемлекеттен қажетті құжаттарды алдырту сондай мерзімді алады. Өзі бару керек, Өзбекстанға? Міндетті түрде өзі бару керек. Жоқ, түсініп тұрмыз шығып кеткеніңізді. Енді біздің журналистер жаңа жіберіп қойды ғой. Енді екі жауап келуі мүмкін. Біреу Өзбекстан азаматы, екіншісі азаматтықта жоқ деген. Егер Өзбекстан азаматы болса, жаңағы жолмен жүресіз. Егер ол жақтың азаматтығы жоқ дейтін болса, сіз тұрғылықты жеріңіз бойынша жеке басын тану туралы сотқа талап арыз бересіз. Сіз өзіңізді аты жөніңізбен жеке басыңызды анықтайды сот. Жеке басыңызды анықтаған шешімді алғаннан кейін қажетті құжаттың барлығын жинап, көші-қонға, сосын қайтадан азаматтыққа құжат өткізесіз. Бұл жеке басын анықтау үшін туыстар керек болады, туыстары, 20 жыл бойы бірге тұрған көршілері, Қарақалпақстандағы туысқандары. Ол жеке басын анықтағанда сотқа талап берген кезде бүкіл өмірбаян жазып шығады, және соның ішіндегі кейбір мәліметтерді растайтын құжаттар мен куәгерлерден сұрау салынады. Нұреке, рахмет. Бұл кісі 94-тен бері тұрады екен, оның өзі міне қанша? 26 жыл. Ол бар, оның әйелі азаматтығы бар екен, ода жақсы, мен тездірік шешу үшін. Оның кейін жаңағы енді әйелді балалардың құқынан айыру деген тұрған, енді мен қайта оның аналықтың құтырғандан да қайта ол алимент төліп тұрсын. Мен солай деп шешкен дұрыс көрердім. Өйткені бұл кісіге 5 баланы асырау оңай емес. Оңай емес. Жаңа мемлекеттік орган істейтін азаматтар тезірек көмектесіп жүрсе, уақыты тез өтеді.
Біздер енді барынша көмектесуге тырысамыз. Мынау бағдарламаның журналистері бар. Өмірде ең қиыны төрелігін айту. Әсіресе ерлі зайыптылардың ортасына түсу өте қиын. Бұл жерде бір жақтылыққа жол беруге болмайды. Сол себепті біз балалардың анасымен де бір ауыз сөйлесіп, пікірін білгенді жөн көрдік. Бұл жерде біз үшін басты нәрсе балалардың жағдайы. Ата-ананың қателігінен экранға назар аударайықшы. Иә, мен Жұбаева Сұлхан, анасымын. Балалардың әкесімен өзіміз келістік. Енді 13 жыл бірге тұрдық. Енді бұрын ішіп үйді бүлдіретін ол әкесі, ол өтірік емес, шын. Балалардың өзі есейе келе біліп, бәрін көріп жүрді. Сабақтан келгенде ұйықтай алмай жүрген күндері болды, не? Білмеймін, соны нағып балалар мойындамай тұрғанын. Сол менімен балалар бір 10 күн емес, бір 8 күн ба, 9 күн ақ тұрды. Ол бала өтірік айтып тұр. Мен темірге барма дедім, ол балаға айттым. 500 теңге әкеген рас, ана Қазеканың баласымен бар. Ал мен жұмысқа кеткенде, ана екінші бала біледі, жұмысқа кеткен кезде ол кетіп қалады екен. Сөйтіп жаңа Қазеканың баласымен темір жинап, апарып өткізеді екен. Ол 5000 теңге тауып тұрған, негізі ол өтірік шала, ол не өтірік айтып тұрды. Ұрған жоқ, ол өтірік ол. Кішкентай бала алдамайды деп, періштелер алдамайды деп, любой адам сене береді. Негізі ол бала қатты қу бала, үлкен бала не, ол өтірік айтып тұрды. Екі айтты, үш айтты, түсінбеді. Бір 5-10 минут тұрды далада. Бір кішкентай ақылы кіре ме екен, бала ғой десем, жоқ, кірмейді ақылы. Қайтадан екінші күні қыз балаға жаман сөз айтады, оғыз оны қайталайды жаман сөзді. Сіз далаға шығарып қойды. Далаға бір 5-10 минут тұрды, көп тұрған жоқсың, мен ішке кірген айтпа ондай жаман сөзді. Біз ұрыспаймыз, не ұрысқан жоқпыз, со, әкесіне жақын ол бала, кішкентайынан бастап. Ана ішіп келсе де не қылса да, ол баладан шайқайды, көтереді, ол балаларға тиіспейді бір жеріне, іш жерде не. Ал менімен де тек ол несі, тек маған жыны менде. Алимент төлейтінін білемін. Мен тұрақты жұмысқа тауып төлеймін, не істеймін. Балалар солармен тұрғысы келсе, бала үшін төлеп не істеймін. Енді мен анау кісі маған берші деп тұрса, енді сұраймын ол кісіден де әлі, бересің ба балаларды маған деп, нақты бағасың ба деп. Әкесі алғысы келіп тұр, алсын енді. Ол отказды жазып берсем, ана құқығынан да айырылатынын білемін. Мен баланы бағудан қиналып тұрған жоқ. Мен оларды қанша күн қолым тілкім-тілкім боп бағып келдім. Соны енді білмеген бала білмеймін мен. Сол менетімді білмеген бала. Қанша күн бойын, мына қара тілкім-тілкім боп сол баланы бақтым мен. Білмеймін маған неге қарсы болып тұрған. Мен балаларды беремін әкесіне, шештім солай болды. Беремін, бағамын деді бақсы. Бірақ мен өзім ақпын, не ақпын, өзі көреді. Аламын деді, бердім мен балаларды, беремін, болды. Балаларды алсаң ал, маған құжатын кейін күні сразу айт, мен барып жазып беремін, отказ беремін. Әрине енді кімнің рас, кімнің өтірік айтып отырғанын бірден ешкім тап басып айта алмайтын шығар, бірақ менің бір күмәнданып отырғаным, бағанағы өз балаларына, өз балаларын алдап, інім, бұл менің інім келіп отыр үйге деп кіргізіп алған әйел, кейіннен барып, інім емес, бұл сендердің әкелерің болады деп айтқан әйел, сөйтіп балаларын алдап. Мен білмеймін енді, оған сенуге бола ма, болмай ма. Бізге қонақ болып жазушы Әшірбек Көпішев ағамыз келіп отыр, аға, қош келдіңіз. Бұл қазақтың қай баласы, қай сәбиі қандай тағдыр кешсе де, бұл қазақ халқының тағдыры деп қарауымыз керек. Өте тереңді қарамаған тек қана бір отбасының, не көшедегі бір адамның тағдыры деп қарайтын болсақ, біз ештеңе шеше алмаймыз, біз ештеңе шешпейміз, шешетін Алла. Қоғам да ештеңе шеше алмайды түбінде. Сондықтан мына басында қосылғанда екі жақтан бірін-біріне бойсынып, бір-біріне келісім жасап, біз тағдырды бірге кешеміз деп некелеріңіз оқылды ма? Бұл некесіз? Оқылмады. Оқылмады. Имамдар, иман күйінде, мешітте некелеріңіз оқылды ма? Жоқ, жоқ. Тіркелдіңіздер ма заңға? Жоқ, заңға. Неге? Міне, қайда жатыр? Түпкі шикіліктеріңіз әр қайсыңыздың өздеріңізде жатыр. Сіз тек қана сезіммен жаңағы Европаның үйреткен, әлемнің қазіргі ғаламторында көшіп жүрген елестер бар.
мұның махаббат, мұның сұлулық, мұның әдемілік деген. Мұның бәрі түбі қайғы қасіретке келеді адамзат. Сіздер басынан сол тәрбиені ұяларыңызды көрмегесіздер. Алла кешірсін. Ол тәрбие мықты қағылған қазық, ол бір жағына сіз келгеннен кейін 26 жыл бойы емес, 94 жылы екі ай кешіксеңіз барып, ана полицияға айтуыңыз керек еді. Міне мен кешігіп қалдым, мынандай жағдайды. Шикілік сізден, түбіңізден, жалпы отбасындағы өте үлкен қателіктер ер адамның діңгегіне мықты болмауынан және ер адам өзіне тіршілікті мойнына алғаннан кейін сол елді тіршілікпен бағу емес, оның бүкіл келешек өміріне мен қазық болам деп сол шаңыраққа кіру керек. Әйел адам, мен осы кісінің иманын нұрын келтірем, берекесін кіргізем деп кіреді. Сіздерде әйтеуір көшеден алып, көшеден қосылған, қазақша айтқанда көшпелі бір түсінік сіздерде. Ал турасын айтқанда сіздер мұсылмансыздар. Мұсылманның заңында некесіз төсекке жатуға болмайды, некесіз қолынан ұстауға болмайды қыздың. Сіздер бес баланы алты балаға дейін жасап, соның кейін барып ойланып отырсыздар. Түпкі тағдырыңыз ең әуелі сізден, сіздің түпкі тәрбиеңіздің дұрыс еместігінен және ана келіннің атын білмеймін, келіннің өзінен. Ашы да болса шындықты айтып отырсыз аға. Тимур аға. Енді мен бұл кісінің жаңағы болмыс бітімін қарап отырмын, өте жуас кісі екен, жаңа өзім қорықтым деп айтып отырмын, заң орындарынан құжаты жоқ болғаннан кейін де қорыққан шығар. Мен бір сұрағым, бағана сюжетте жаңа келіншегіңіз айтып кетті, ол өзі ішетін, үйге келетін, оның балалардың бәрі білетін деп, шынымен ішпедіңіз? Ішпеймін, ондай арақ ішпеймін. Салынып ішпейсіз? Жоқ, ондай емес. Былай ішесіз ба анда мұнда? Арасында бір. Анда мұнда. Бірақ балаларға ешқандай зияндығыңыз жоқ. Қазір ішесіз бе, ішпейсіз бе? Қазір ішпейсіз. Көршілеріңізде я айтып отыр, ішпейді деп. Студиямызға қонақ боп бүгін жақсылық жасай қайырымдылық қорының басшысы Алмат Исламұлы бауырымыз келіп отыр. Алмат, қош келдің. Алмат, естуіміз бойынша бұл отбасыға бірінші болып көмек көрсеткен сіздің қор екен. Я, әрине, бұл Тимур ағаның жанұясына байланысты ақпарат маған WhatsApp парақшасына желісіне келді. Менде Алматы облысы бойынша 33 чат бар. Видеоны көргеннен ертеңінде әпсетте сразу сол адрес мекенжай бойынша бардық. Мекенжай бойынша барған жерде үйі, сіз қазіна ауысқан ең көріп отырсыздар ғой. Негізі ең бірінші барған үйі, енді ол сөздің шыны керек тұратын жер емес, 10 квадрат жер. Бай қора деп айтуға болады. Қора. Лас, бірақ комната қозғалатын жер жоқ, бір коридор ғана бар болды. Сондай жерде тұрған. Кейіннен біз ана иесіне де бұл кісілер 4 айға дейін қарыз ұққан екен. Соның ақысын төлеп, бұл кісілерден балаларға жанымыз ашығаннан кейін жаңағы мына көрген үйге сол жаққа көшіріп апардық үлкендеу жерге. Инстаграм парақшамызбен халыққа жағдайын айтып, түсіндіріп, халық атсалысып, жаңағы киім кешектерін, жиһаздарын және халық кішігірім өзіміздің атымыздан көмек көрсетіп, жаңа азық түліктерін екі айшайға толығына молынан алып, ол жерінде квартирасын төлеп кеттік. Содан бері осы Тимур аға көмек көрсетіп келатырмыз қазір. Алла разы болсын бауырым. Көп көмек көрсетіп жатыр екенсіздер, алла разы болсын. Бір анықтап сұрап кетейінші осы сізден. Аға, не қазір жұмыс істеп жатсыз ба сонда? Жоқ. Базарда жұмыс істеп жатсыз, иә? Жоқ, үйде бала қарап отырсыз. Үлкен балаңыз қаншада дедіңіз жаңа? 11-де. Қазір жұмыс істеуге ешқандай сізде мүмкіндік жоқ па? Мысалы, үлкен балаңыз алдында анасымен бірге тұрғанда да өзі балаларды қарап қалған екен, иә? 11 жастағы бала. Енді сол 11 жастағы бала, мына егер мына бауырымыз көмектесіп пәтер жалдап беріп отырса, тамақтар болса, мынау қамтамасыз етіп отыр екен. Балалар оқиды ғой? Оқиды, үшеуі оқиды. Қай мектепте оқиды? Қанма Абайда оқиды. Сабақтары жақсы ма? Жақсы, беспен оқиды. Бәрі беспен оқиды, жақсы, иә? Жаңа Мәрзия апайымыз айтып отыр ғой, өзіңізге де қимылдау керек деп. Енді мынау жуастығыңызды қойыңыз, аға. Ол әрекет ету керек. Өзіңіз заңгерлерден жаңа ақыл кеңестерін тыңдап отырсыз. Я мынау сізге көмектесейік деп енді осы бағдарламаны арнап отырмыз ғой. Сізге өте жақсы ақыл кеңестерін айтып отыр.
кісілер. Енді сізге өзіңізге қимылдау керек, аға. Мына құжат мәселесі бойынша. Біздің журналистер де көмектеседі ғой, мына заң орындарымен. Бұл жердегі біз үшін басты нәрсе балалардың жағдайы, ата-ананың қателігінен балалар зардап шекпеуі керек, ал балалардың сөзінен аңғарғанымыз оларға өгей әкелері қол көтеретінге ұқсайды. Ендеше осын ести тұра оларды анасына жіберу қаншалықты дұрыс. Сондықтан әкесінің құжаттарын жөндеп бергеніміз дұрыс шығар деп Көшіқон полициясына бардық. Сюжет көрейік. Үсенов Тимурдың жағдаймен таныстым. Ол кісі жаңа өзі айтқандай 94 жылы бізге келген, одан кейін осы күнге дейін ешқандай жаңа өтініш жасамаған, біз жаққа келмеген. Одан бері енді қаз мұрағаттан қарастырамыз, бірақ ол жерде қандай да бір мәлімет бар болатындығына ешқандай үміт жоқ. Қазір уақытта енді бұл кісіге Өзбекстан елшілігіне өтінішпен барып, қолына Өзбекстан азаматы емес деген, немесе Өзбекстан азаматы деген анықтама алу керек. Қандай да бір құжат қолына жасату үшін. Одан кейін ары қарай енді бізге өтініш жасса, біз бұл кісінің қолына азаматтығы жоқ деген куәлік береміз. Ары қарай бұл кісі 5 жылдай сол куәлікпен тұрақты тұрса, заңды түрде Қазақстан азаматтығын алуына жаңа өтініш тапсырса болады. Бұл құжат ретінде саналады ғой. Бұндай жағдайлар мысалы біздің Қазақстан Республикасында көп. Бұл кісілер сияқты мысалы кезінде келеді да ешқандай құжатсыз жүргендік үшін өзінің бұрынғы азаматтығын жоғалтып алған кісілер, кісілерге осындай азаматтығы жоқ деген куәлік қарастырылған. Ол паспорт ретінде саналады. Ішінде иін, жаңа аты-жөні бәрі жазылған. Яғни жаңа өз атына меншікте жаздыртса болады, немесе жаңа Қазақстан Республикасының жаңа азаматы ретінде саналады ол кісілер. Жартылай азамат ретінде. Балаларды тіркей алады ол құжатпен. Енді құжат болып саналады ғой, тұрақты тұруға жаңағы заңды түрде құқығы бар адам болып саналады. Енді мына сюжеттен де көріп отырмыз. Тимур аға, мынау сюжеттегі заңгеріміз де барлығын түсіндіріп, анықтап айтып беріп отыр. Осында шақырған қонақтарымыз да қимылдауыңыз керек. Дәл қазір меніңше ешкім баланы тартып алайын деп жатқан жоқ, иә? Солай ғой. Әлі ешкім еш нәрсеге ешқайда жүгінген жоқ. Дәл қазір балаларды балалар үйіне алып кетпекші болып жатқан органдар жоқ, ондай. Мына жерде әкесі жақсы, анасы жақсы деп айтқым келмейді. Бұл екі кісінің әкелік, аналық балаларға деген қарым-қатынастарында шикілік бар. Екеуі де балалардың құқықтарын бұзып отыр. Сондықтан әкелік аналық құқықтан айыру керек. Бірақ бұл енді қатаңдау да болып кететін шығар, мен жеке пікірім. Бірақ мына әке шешесі қайтып дұрысталғаннан кейін әкелік аналық құқықты қайтып қалпына келтіруге болады. Заң бұған да рұқсат етеді. Рахмет, Нұреке. Пікіріңізге рахмет. Біздің журналистер сіздің құжаттарыңызды қолға алып жатыр. Барлық жағдайда көмектесеміз деп отыр. Төленетін айыппұлдарды төлеп береді. Енді сізде бәрі жақсы болады деп ойлаймын, әрине. Мына кішкентай балапандар ата-анасыз қалмайтын шығар деген ойдамын енді. Тек жақсылық тілеймін. Әшірбек аға, өзіңіз түйіндеп. Мен өз пікірімді айтайын. Бұл мына студиядың ғана шаруасы емес, бұл мына эфирдің ар жағындағы бүкіл қазақ халқының тағдыры мен талайы. Сондықтан бұл кісі екеуі туралы емес, эфирдің ар жағында қанша тағдыр бұрқырап, қанша тағдыр шашырап, қанша тағдыр жиналып жатыр. Әрбір үңгәлеп туған қазақ баласы Қазақстанның азаматы. Жаңа кім? Нұрбол. Нұрбол бауырымыз, мына апай, Мәрзе апай, мына бауырымыздың бәрі бірігіп осы жалпы эфирдің ар жағында халық шіркін осылар жақсы болса екен деген тілекте отыр қазір. Мыңдаған адамдар көріп, бірақ одан іс түзеле ме? Егер сіз өзіңізді өзіңіз қолға алып кеткен осы жасыңыз нешеде? 52. 52-ге дейін жасаған қателіктеріңізді мойындап
нығайып, қара жұмыс болса да, көшедегі қара жұмыс болса да, заңдастырып өзіңізді. Балаларды заңдастырып. Ал кетем деген келінге жолын беріп, ешкім далада қалмайды ол, әйелінде сұрып кеткенде. Сіз тура жолған анық түспесеңіз. Ал сіз осылай басыңыз шұлғып қана жүре беретін болсаңыз, тағы да базар аралап, балалардың әргін бір қарап, сосын тіпті үлкен қоғамдық ұйым ай сайын сізге диірменнен құйып тұрса да, сізге ол тағдыр өмір болмайды. Сіз өзіңізді өзіңіз азамат ретінде, нығайып кәдімгі еркек адам ретінде мойнына алып, мойынға алып өзіңіз түзеңіз, сосын жаңағы Нұрболла бауырымыз айтқандай, заң былай шеше тұрады, былай шеше тұрады, бірақ сіздің түпкі мақсат, мағынаңыз жоғалмайды. Мына бес баланы жеткізіп, ары қарай жолдас тапсаңыз, тағы да балалы шағалы болып тура жүруге сіз тырысуыңыз керек. Өстіп жинақталмасаңыз, әшейін мына студиядағы сосын хабар шығамыз да кетеміз әрқайсымыз үйімізге. Халықтың тағдыры сіздің балаларыңыздың тағдыры арқылы шешіледі. Мына азаматтардың бәріне рахмет. Тек қана бір Аллаға жалына жүріп шындықты іздеп тура жұмыс істеңіз, еңбек етіңіз. Сонда ғана ел биіктігі көрінеді. Әшірбек аға, Әшірбек аға, сізге бір сұрақ қойып өтсем, сол сіздің пікіріңіз бізге керек болып тұр. Қазақ ұғымында ана деген қасиетті бір ұлы ұғым ғой біздер үшін. Енді түптеп келгенде біз әрине балалардың анасында қалғанын қалайды ғой кім болса да. Әкесінен көрі, ол бұрыннан солай. Ал енді осы аналардың, осы жардың дейкен, жар жүрегінің өсті басқа жаққа ауып, бұзылып кетуіне не себеп болып жатыр осы қазір қоғамда осындайлар өте көп кездеседі. Көкек анам дейміз ба, қалай? Бұл жаңағы бес баладан кейінгі оқиғаның өзінде туған баланы қолма-қол тастап, дәретханаға тастап қашты. Баласын байлап кетіп, бір ағашқа байлап кетіп қашты. Ана да бұл жерде оны таптырған әке де, әкесі болмаса, сол ананың айналасындағы бүкіл қоғамда тұрған мынау елес. Елес өмір қазір. Видеоролик, видео. Виртуалды өмір. Виртуалды өмір. Халық дайын емес күйінде келіп қосылдық. Тәуелсіздікті алдық, Құдайға шүкір. Елбасымыз және кейінгі басшылар, президенттер бәрін көк туды ұстап тұр. Бірақ төмен жағындағы халықтың санасы дайын емес еді қоғамда. Дайын болмай қалды. Содан келді де анау әлемдегі елес өмірді, виртуалды өмірді, сосын базар кеп нарық тайпалтты. Сонда адамдардың тағдыры шайқалды. Қайықтар опырылды. Мысалы жол жабылды. Сол кезде тағдырын таба алмай анау көрінген көрініске соған әлі де жастар мәз өзінше. Анау әлеуметтік желіде бірдемен айтса, сол анау жақтан мәз. Шын тағдыр адамның Алла деген жаны адам Алланың. Мына кісі тыңдап тұрған жоқ оны. Алла деген адамның жаны сол жанына таза болып қасиетті Құранды неге түсірген Алла? Құрдан құра шейін ол кітап емес ол. Тағдырың осы деген. Арғы дүниеге барғанда жаңа келінде бұл кісі де бәріміз де осы сөйлеп отырған біз де кейінгі балалар да жауап береді. Дүниеге кіресе арғы дүниеге жауап береді. Сондықтан біз соны ойлаған кезде адамның тағдыры түзеледі. Халықтың тағдыры, әулеті, семьяның, отбасының тағдыры түзеледі. Әлеуметтің тағдыры және халықтың тағдыры түзеледі. Сондықтан бұған елес қазір елеске еріп жүр жастар. Мына өткенде Нұрбол бір хабарда Нұрбол мырза болды. Сонда Қазақстан бойынша үйленгендердің жартысына жуығы қайта айырылып кетеді жыл 12 ай, 1-2 айдың ішінде, 1-2 жылдың ішінде дейді. Иә. Yeah. Бұл өте қорқынышты көрініс. Оның әрқайсысы кейін Құдайдың алдында жауап береді. Және өздері мына өмірде дүниеге бөгіп тұрса да тағдыры тасталған болады. Ол өйткені Құдай оның бәрін бірге жасап отыр Алла тағала. Сондықтан мына кісі соны қатты ойланып, ұрпақтарға сіңіріп, сосын жаңағы Мәрзі апамыз айтқандай, екі жағын ата-анасында правасын, құқын қалдыра отырып, балаларды өсіру керек. Сол кезде Нұрбол айтқандай, ертең есейген бала өз таңда болады. Рахмет аға, өте тамаша айттыңыз. Да, Тимур ағамызға, бұл кісілердің отбасына Алматы қалалық мәслихатының депутаты Ерболат Қасымов мырза қаржылай көмегін берем деп отыр. Хабарға келмекші болған еді, бірақ енді белгілі бір істермен келе алмай қалды. Бұйырса, сізге демеуін жасайтын болады. Олай болса, хабарымызды түйіндесек.
Біздің әрбіріміздің өмір жолымызда тағдыр шешті шешім шығаратын кездеріміз болады. Сол шешімдеріміз өзге адамдардың өміріне қалай әсер ететін сезіне бермейміз. Ата-ананың бір ғана қате шешімі балалардың тағдырын және өмірін қалай өзгертіп жібере алатынын көріп отырсыздар. Сол қате шешімнің кесімге айналуы бала тағдырымен болашағына шыққан қатал үкімге айналатыны жан ауыртады. Бұл балалардың тағдырын қорғау үшін әкелерін қолдау қажет. Сонда ғана мәселенің шешімі табылады деп ойлаймын. Саман сау болыңыздар, ағайын.